Станислав Галанцев Көкшетаудағы 13-ші мектеп гимназиясының 10-ші сынып оқушысы. Өзі сияқты математиканы сүйіп оқитындар мен осы пән бойынша білімдерін жетілдіруді көздейтіндерге көмектесу мақсатында авторлық сайтын ойлап шығарған. Бір жыл тынбай еңбеттеніп бірнеше тәлімгер ауыстырыпты. Нәтиже көңіл көншітерлік, дейді Станислав. Осы күні оның авторлық жобасы оқушылар арасында сұранысқа ие. Выбирал на специализированное. Сайттағы мұғалімдерді кадрларды таңдау бойынша мамандандырылған платформадан қарап, іріктеп алдым. Олар маған түйіндемелерін жіберді. Мен бұл мұғалімдердің білімін, қайда жұмыс істейтіндерін, тәжірибелерін басты назарға алдым. Және олардың Нұр-Сұлтан қаласының тұрғыны болулары менің басты талабым еді. Сайт заңды түрде жұмыс істеу үшін 15 жасар оқушы жеке кәсіпкерлігін де ашыпты. Әзірге сайтта 2 нұрсұлтандық ұстаз сабақ береді. Сондай-ақ ол жерге пән бойынша конспектілер мен тапсырмалар жүктелген. Сабаққа қатысамын деушілер өзіне ыңғайлы уақыт пен мұғалімді таңдауға әбден құқылы. Станиславтың бастамасына мектебіндегі оқытушылары да дән риза. Я думаю, что, во-первых, это будет. Меніңше сайттың бір артықшылығы бұл жұмыспен қосымша білімнен бөлек оқушы мен мұғалімнің қарым-қатынасы. Станиславтың еңбек сүйгіштігі мақсатына жету жолында аянбау осындай керемет нәтижеге жеткізді деп ойлаймын. Мұғалімдер де сыныптастары да ол үшін қуаныштымыз. Бастамасы жемісті болсын деп тілейміз. Сұраныс ұсыныс тудырат деген Станислав алдағы уақытта платформаның мүмкіндіктер аясын кеңейтуді көздеп отыр. Яғни сайтқа видеосабақтар жүктеп, оқытушылардың санын көбейтемін дейді. Фариза Сылбекова, Павел Соловьев, Берік Манап, Көкше ақпарат.